армысыздар, ардақты ағайын. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі ақпараттар топтамасы. Онымен таныстыратын мен Аделаида Жайсаңбаева және Судаударма қызметінде Айткүл Садықова. Бүгін Экспо Конгресс орталығында индустрияландырудың екінші 5 жылдығы Қазақстанда жасалған атты жалпы ұлттық телекөпір болады. Аталмыш шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтілуде. Телекөпір барысында онлайн режимде бүкіл ел бойынша жаңа индустриялық, инновациялық, инфрақұрылымдық, энергетикалық жобалар іске қосылмақ. Соның ішінде өңіріміздегі Гежуба, Шиелі цемент жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Сарыарқа магистральды газ құбыры жобасы бойынша болатын ауқымды жұмыстары бар. Бұдан басқа Қазақстан Республикасы президентінің алтын сапа сыйлығының, Қазақстан үздік тауарлары республикалық көрме конкурсының, Парыс 2018 бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі конкурсының лауреаттарын салтанатты марапаттау шарасы да өтеді. Шараға мемлекеттік органдар, ұлттық компаниялардың басшылары, әкімдер, парламент депутаттары, саяси партиялардың жетекшілері, қоғамдық бірлестік өкілдері, ірі өнеркәсіп кәсіпорындарының басшылары қатысады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қызылорда, Павлодар, Успенка тас жолында қалған жолаушылар құтқарылды. Оқиға 9 желтоқсан күні орын алған. Оңтүстік өңірлік аэроұтқыр жедел құтқару жасағының жедел кезекшісіне төтенше жағдайлар департаментінен ауа райының қолайсыздығынан жолаушылар автобусы адамдарымен қалып қойғандығы жөнінде хабар түседі. Құтқару тобы КамАЗ техникасымен жолға шығады. Қызылорда Жезқазған тас жолының 84 шақырымында 10 жолаушысы бар бұзылып тұрған жолаушылар автобусын тауып, зардап шегушілерді ыстық шаймен қамтамасыз еткен. Мұнан соң жолаушыларды Қызылорда қаласына эвакуациялау жұмыстары жүргізілген. Жалпы автобуста 30-ға тарта жолаушы болған. Дер кезінде көмекке келген жол сақшылары адамдарды Қызылордаға бағыт алған көліктерге орналастырып отырған. Зардап шеккендер жоқ. Шиелде жыл басынан бері 360 адам бос орындар жәрменкесі арқылы екі қолға бір күрек тапты. 11-ші мәрте ұйымдастырылған кезекті жәрменкеде тағы 50 қызметке вакансия жарияланды. Бекзат Бердімұратов жәрменкеден бос қайтпады. Биыл іске қосылатын цемент зауытына жұмысқа орналасты. Аудандағы ірі жобаға жұмысшы қажет дегенді ести сала, дер кезінде құжатын тапсырған. Инженер-технолог маман енді жаңа жылды жаңа жұмыспен бастамақ. Жұмыспен қамту орталығына байланысты, шақырғанына байланысты цех басшы болып келіп отырмын. Өзім оңтүстік қазақстан облысындағы Мұхтар әуезов атындағы техникалық университетте инженер-технолог мамандығын бітірген. Бәріне айтам жас мамандарға қазіргі таңдағы электрондық түрде, цифровой түрде, және де осы электрондық түрде білмейтін болса, жұмыспен қамту орталығына келіп, түйіндемесін тастап, осы жұмысқа орналасуға мүмкіншіліктер бар. Жыл басынан бері Бекзат секілді өтініш білдірген 2000-ға жуық аудан тұрғыны осындай жәрменке арқылы қызметке орналасқан. Игі шараның қос тарап үшін де маңызы зор. Бірі жұмысқа орналасу мүмкіндігіне ие болса, енді бірі сұранысына сай маман табады. Кезекті шарада 8 мекеме тарапынан 50 бос жұмыс орны ұсынылды. 2018 жылы Шиелі ауданы бойынша 1139 жаңа жұмыс орындары ашылды. Жылдық жоспар 113% орындалған. Жоспардың артымен орындалуына жақын арада пайдалануға берілгелі отырған Гежуба Шиелі цемент компаниясының компаниясы цемент зауыты үлкен үлесін қосылды. Жалпы ауданда жұмыссыздықты азайту бағытында ауқымды жұмыстар атқарылуда. Мәселен, нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 360 адам әлеуметтік, 1000-нан астам тұрғын қоғамдық жұмысқа тартылды. Бағдарламаның игілігін көргендердің дені жастар. 2018 жылы жұмыспен қамту орталығына 3500 азамат жұмыс іздеуші ретінде тіркелді. Оның бүгінгі күнге 56.5% тұрақты жұмысқа орналасты. Яғни 1986 азамат тұрақты жұмысқа орналасты. Сонымен қатар 1474 азамат мемлекеттік қолдау шараларына тартылды. Жалпы осы жұмысқа орналасқан мемлекеттік қолдау шараларына тартылған азаматтардың 42% жастар. Міне осында игі бастамалардың арқасында ауданда жұмыссыздық деңгейі 4.9%-ға төмендеді. Бұл бағыттағы жүйелі жұмыстар жалғасын таба бермек. Елдес Әбділда, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Бүгінде мектеп қабырғасында оқушы біліммен қатар қаншалықты тәлім тәрбие алып жүр. Саналы ұрпақ өсіруде тәрбие жаға ұқсап тұрған жоқ па? Белгілі абайтанушы филолог ғалым Омар Жәлелұлы аймақ педагогтарымен осындай тақырыпта семинар тренинг өткізіп, ұстаздармен ой бөлісті.
21-ші ғасыр озық технологияның тілін білгендердің заманы. Қазір бой емес, ой жарыстыратын ұрпақ өсіп келеді. Мектеп бағдарламасы жылдан жылға жетілдіріліп, оқулықтардың мазмұны тереңдей түсті. Ұлттық бірыңғай тестілеу жүйесі де оқушылардың жүйкесін жұқартты. Жасыратыны жоқ білім ордаларында ең бірінші тәрбиеге емес білімге айрықша басымдық берілуде. Ұлы ғұлама әл-Фараби тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қашауы деген. Жас буын ең бірінші отбасынан, содан кейін мектеп қабырғасынан алған тәрбиемен қалыптасады. Сондықтан білімді де саналы ұл-қыз тәрбиелеуде әсіресе ұстаздардың рөлі зор. Семинар-тренингтің лекторы, белгілі филолог-ғалым Омар Жәлелұлы, аймақ педагогтарына қазақы тәлім-тәрбие берудің өзіндік моделін түсіндіріп, жастардың бойына ұлттық құндылықтарды сіңірудің жаңаша әдіс-тәсілдерін жеткізді. Абайды жапа-жалғыз білімнен бақ шықпайды дейді. Өлшеусіздің симасын бір сезбеген дейді. Сонда негізінен білім дегеніміз ол бәрін білетін адам емес. Біз қазіргі кезде біздің моделіміз қатеді. Біздің моделіміз қазір бәрін білетін адамдар дайындап отырмыз да. Ал шын мәнінде Әлихан Бөкен айтады ғой. Ғазазыл неге қуылды дейді жұмақтан. Бәрін білім деп ойлады дейді. Ал шын мәнінде білім дегеніміз не дегенде Конфуций айтады. Білетінді білім деп есепте, білмейтінді білім емес есепте дейді. Білім деген осы дейді. Яғни өзің шекараңды білу. Содан өзің шекараңды білу, ол көркем мінезді адамның ғана қолынан келеді. Біз қазір ғылымды не үшін пайдаланып отырмыз? Біз ғылымды қазір 70-80-90 жыл өмір сүретін денем үшін пайдаланып отырмыз да, құлқым тамағым үшін. Ашынды, Машрай айтады, ғылымның бірінші пайдасы адамның мінезін өзгерту дейді. Дені сау бала, бақытты ана. Осындай ұранды ұстанған облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандары жас аналарға арнап семинар ұйымдастырды. Жүкті әйелдердің күтімі, тамақтануы мен өзге де қажетті қағидаларды еске салған семинар облыстық перинаталдық орталықтың күндізгі стационар бөлімінде өтті. Мұнда бүгінде 30-ға жуық жүкті келіншек қажетті ем-дом шараларын қабылдауда. Болашақ аналарды босануға дайындау үшін кеңестер берілді. Дүниеге денсау ұрпақ әкелу үшін ана өзі жауапты ретінде не істеу керек? Денсау баланы дүниеге алып келу үшін және де алып келген баланы қалай денсаулығын күтуіміз керек? Бір жасқа дейінгі балаларды омыраумен тамақтандыру және де одан кейінгі балалардың 5 жасқа дейінгі денсаулығын қалай күтуіміз керек? Осы төңірегінде біз үлкен ақыл кеңестер айтылды жас аналарға. 4 баланың анасы Лаура Рахмет семинарға белсенді қатысушылардың бірі. Мұндай шаралардың жүктілік кезеңін алғаш рет басынан өткерген жас аналарға тигізер пайдасы мол дейді. 4 баланың анасымын. Құдай қаласа 5-шімді дүниеге әкелем бе деп отырмын. Қалай босану керектігі, болашақ ұрпағының қалай өсіп жетілуі керектігі, оның денсаулығының мықты болуына байланысты осы жерде жақсы сабақтар өткізіліп жатады. Негізі жақсы ұйымдастырылған жас ана бөлмесі деген бірінші босанып жатқан келіншектерге, екі қабат босанатын келіншектерге өте пайдасы көп. Бұл жас аналар мектебінде болашақ аналарға босану кезінде, жүктілік кезінде қажетті психологиялық көмектерді, босануға қандай дайындықтар керек екен барлығы толыққанды ақпарат ала алады. Жалпы орталықта әр ананың дені сау нәрестенің дүниеге әкелу үшін кеңес беретін жанұяны жоспарлау және жас аналар кабинеттері жұмыс істейді. Семинар соңында орталық мамандары жас аналарға сый-сияпат табыстады. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Қаладағы қарттар үйінде қарттарым асыл қазынам атты ақын сазгер Кенже Махамбетованың авторлық ән кеші өтті. Өнер иесінің бұл кеші болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Кенже Махамбетова Жаңақорған ауданының тумасы. Тағдыр тәлкегіне ұшыраса да қиындықтарға мойымай алға қарай қадамын нық басқан жан. Жастайынан әнді жанына серік етіп, арбаға таңылса да өзіне деген сенімін жоғалтпаған. Облыстық республикалық деңгейдегі ән байқауларда бақ сынап, жүлделі орындарды қанжығасына байлап жүр. Халқыма ырзамын, ризамын, мыңдай рахмет. Осы еңбекті бағалаған үшін рахмет айтамын. Менің әндерім көбінесе махаббат. Махаббат туралы. Енді тағдыр туралы оң көбі. Әндерім. Соны жайлап-жайлап енді ән шығартып. Әрінде де біраз жұмыс істеу керек. Әрінде де әндер бар шығарам деген. Сон музыкаларын бәрін толық жинап. Мәдениет үйіне концерт бергім келеді. Арман көп. Орындалады деп ойлайым. Біз Кенже Махамбетова деген қарындасымыз екеуміз авторлық кеш осы қарттар үйінде авторлық кеш ұйымдастырып отырмыз. Осы кезге дейін бірталай авторлық кеш бердік мектептерге, балабақшаларға. Осындай еңбегіміз бағаланып
бағаланып атыр. Халқымызға көп деген әндер жазып атырып, барлық жазған әндеріміз сол халыққа арналады. Қазіргі таңда автордың анашым, мен бірақ қожаралы, жаратқан ием жанарыңды салмаған сынды әндері бар. Ал 2016 жылы шығармашыл тұлғаның «Мен бірақ қожаралы» атты кітабы жарыққа шыққан. Жинақта ақын өзінің өткен өмірінен сыр шертетін, сондай-ақ өзге де тақырыптарды қамтыған 70-ке тарта туындысын топтастырған. Махамбетова Кенже біздің осы орталықта бірнеше жылдан бері қызмет алып, өзінің осындай өнерге деген ішіндегі жатқан жан дүниесін шығарып, өлеңдер жазып, өлең жинақтарын шығарып, өзінің орындауындағы өлеңдерін әрдайым осындай мерекелерде орындайды. Біз үшін ол осы орталықтағы үлкен мақтанышымыз. Өзінің мүмкіндігі шектеулі жан болғанымен осы күнге дейінгі жетіп атқан үлкен жетістігі, өткені бұл кісінің алдында да мен жаңа көбіне көп мүмкіндігі шектеулі жандар өздерін тығырыққа тіреп өмір сүру жаңағы алға қарай ұмтылысы көбіне жоқ болады. Бірақ бұл кісі де ондай байқалынбайды, ешқашан да жаңа көзінен от жанып әрбір өтіліп атқан іс-шара тек бұл жерде ғана емес, республикалық дәрежедегі іс-шаралардан үлкен жүлделі орын алып келіп жатыр. Бұл дегеніміз басқа да мүмкіндігі шектеулі жандардың көзіне деген жаңағы от үймелетіп әрмен қарай алға қарай өміріне талпыныс беруіне бірден бір себеп деп білеміз. Мерекелік кеште автордың жан тебірентер әндері шырқалды. Шара аясында ақын қызға ерен еңбегі үшін бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігінің мәдениет майталманы төсбелгісі табысталса, өмірде де өнерде де қолдау білдіріп жүрген жанашыры. Әрі бірнеше әндерінің авторы Талғат Нағашыбаевқа ұлт мақтанышы төсбелгісі берілді. Елгай Асылбек, Иса Шарипов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Қызылордалық жас ақындардың поэзиясы енген Ақ қанат өлең жинағы жарыққа шықты. Осыдан 3 жыл бұрын Мұхтар Ниязов пен Мамыр Байдәулетов сынды орақ тілді ақындардың бастамасымен Ақ қауырсын жас ақындар үйірмесі құрылғанды. Сол үйірме шәкірттерінің тырнақалды туындысы бол. Жас жеткіншектердің таланты мен талабын ұштап, қиялдарына қанат бітіру мақсатында олардың шығармалары бір кітапқа топтастырылды. Кеш барысында үйірме шәкірттері өлең оқып, естелік сыйлықтарға ие болды. Ақ қанат өлең деген бір өздерінің көңілі сияқты, пейілі сияқты, әлі пәк, ешқандай өмірдің қан базарына кірмеген жас ақындар ғой енді. Солардың өлеңдерінің осындай жасында кітапқа кіруі оларға үлкен қанат бітіретін шығар деп ойлаймын. Сондықтан бұл кітап бір белгілі бір деңгейде оқырмандардың үлкен бір талабына сай келмеуі мүмкін, бірақ өздері қатарлас, өздері жобалас балдардың ішінде үлкен жетістік шығар деп ойлаймын. Қазір не көп, түрлі дертке шалдықтыратын ойыншық көп. Дәрігерлер балалар ауруының 40% осы сапасы ойыншықтан пайда болатынын айтады. Ал аралдық ұста Әлнұр Жарқынбаев кәдімгі ағаштан төрт түрлі ойыншық жасап, ауыл балаларына қызықты, ыңғайлы әрі зиянсыз дүниелерді ұсынып отыр. Баланың қиялын дамытып, көкжиегін кеңейтуге арналған отандық ойыншықтар жасайтын шебердің шағын ұстаханасында тілшіміз болып келді. Жалпы бұл материалдар табиғи материалдар. Есіректе барлық осы ұтыстардың барлығын өз ағаш материалдан, табиғи материалдан жасаған, оның ешқандай зияны жоқ. Ойыншықтардың көбісі жаңағыдай пластмассалық құтылардан қолданып жасайды, оның көбісі балдар үшін өте зиянды. Сондықтан балдарды қызықтыру мақсатында мынандай ағаштан әртүрлі пішінде ойыншық жасадық. Мына көрермендер қойған кезде көбісі осындай ойыншықтарға қызығады, табиғи материалдың көзбен көреді және қолдан жасалған екенін көрініп тұрады. Мына ағаш машинаны жасауға қолөнерші 1/2 сағат уақытын жұмсады. Көз алдымызды әрбір бөлігін баппен жонып, бөлшектерді бір-біріне желімен жапсырып шықты. Дәл осындай тәсілмен ол ұшақ ертегі кейіпкерлерін жан-жануарлар бейнесін жасайды. Әлнұр Жарқынбаев кішкентайлардың қызығушылығын арттыру үшін ойыншықтың сыртқы келбетіне аса мән береді екен. Сол себепті де ағаш туындыларға сұраныс жоғары. Тіпті кәдесый ретінде ұсынуға болады. Мен кіттай кезімде папамның қолынан жасалған ойыншықтармен ойнайтынмын. Оның артықшылығы ол таза қолөнерден және сынбайтын
ағаштардан жасалған. Мен мысалы папама қандай ойыншық ойнағым келеді, соны айтсам, маған папам осындай ойыншықтарды жасап береді. Мен бұны кейбір достарымның туған күніне де бұл сыйлыққа тарту ететінмін. Әлнұрыста бұл ойыншықтарды әзірге тек арнайы көрмелерге шығарып өнімін өткізіп жүр. Алдағы уақытта кәсібін жетілдіріп түсігісі келеді. Қызығы сол, енді түрлі дыбыс шығаратын немесе жарық беретін функцияларды енгізіп көрмек. Негізі елбасы ұлы даланың жеті қыры мақаласында аңстелу феномені әлемдік өнердегі биік белестерін бірі саналатынын айтты. Жануарлар бейнесінің тұрмыста пайдалану адам мен табиғаттың өзара байланысының символына баланып, көшпенділердің рухани бағдарын айқындап отырған. Сондықтан бір қарағанда қарапайым көрінгенімен бұл ойыншықтардың философиялық мәні зор. Құста өз өнері арқылы бүлдіршіндерін жүрегіне тазалық пен адалдықтың, батылдық пен мейірімділіктің дәнін егіп отыр. Тәжмұрат Әлжан, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбет, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан. Күнізгі ақпарат дәреті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және де басқа да бағдарламаларымызды kastirkan.kz-тен Қызылорда телеарнасын сайтынан өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Ауа райы директорының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Әр шаңыраққа амандық. Батыс Қызылорда тұрғындары мен қонақтары, Балрум банкет залы 90-ның 25 мен 30 аралығында сіздерге байқаулар мен бағалы сыйлықтары бар. Жандос Самалбековтың ұмытылмас шоу бағдарламасын ұсынады. Қызылордадағы ең үздік жаңа жылдық кеш жалғыз 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйінде болады. Орынға тапсырыс беріп үлгеріңіз. 8708-440-98-38. Сіздерді күтеміз. Тоқмағанбетов 38. Арал ауданында күндіз 8 градус суық, түнде 18 градус нөлден төмен. Қазалыда температурасы күндіз 5 градус суық, түнде 15 градус суықты көрсетеді. Байқоңыр қаласында күндіз 3, түнде 13 градус суық болады. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 3, түнде 13 градус суықты көрсетеді. Жалағашта күндіз 2, түнде 11 градус суық болады. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 1 градус жылы, түнде 9 градус нөлден төмен. Шиелде күндіз 3 градус жылы, түнде 7 градус суық. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 5 градус, түнде 5 градус нөлден төмен. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 3 градус жылы болады, түнде 5 градус суықты көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгелек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы биік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үй мен саунасы да қалыпта, лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше, ләззат алсын жан сана. АКШ доллары 369 теңге 35 тиын. Евро 421 теңге 47 тиын. Ресей рублі 5 теңге 57 тиын. Қытай юані 53 теңге 45 тиын.